Жаңалығымызды рет-ретмен бастайық. Жолдауда мемлекет басшысы елімізде тіліне, дініне, ұлтына қарай ешкімге ешқандай қысым жасалмайтынын айтты. Әрі ел ішіне ақшаға бола іріткі салып, алауыздық туғысы келетіндерге қатаң ескерту жасады. Мемлекет басшысының айтуынша, Қазақстанға орынсыз шүйлігетіндер қоғамға да билікке де еш әсер ете алмайды. Бұдан бөлек Қасым-Жомарт Тоқаев білім, медицина және әлеуметтік салалардағы мәселелерге тоқталып, оң өзгерістер жайлы айтты. Айта кетейік, биылғы жолдауды тыңдауға өңірлерден қарапайым еңбек адамдары, қоғамдық кеңестің мүшелері мен волонтерлер келді. Досжан Маратұлы тақырыпты тарқатсын. Мемлекет басшысының биылғы жолдауы қарапайым еңбек адамдарын бір қуантып қойған анық. Өйткені президент 2025 жылды жұмысшы мамандықтары жылы деп жариялады. Сондықтан құрылыс, ауыл шаруашылығы, өнеркәсіп сияқты кез келген салада аянбай еңбек етіп жүрген жұмысшыларға көңіл бөлініп, мәртебесі артпақ. Тіпті бүгін алғаш рет аймақтардан еңбек адамдары арнайы шақыртылып жолдауды осы залда тыңдады. Бұл оларға деген үлкен құрметті көрсетсе керек. Осы уақыт ішінде техникалық және кәсіби білім беру жүйесін реформалау қажет. Сондай-ақ біз жұмысшы мамандықтарын дәріптеу арқылы қоғамда еңбекқор және нағыз маман болу идеясын насихаттаймыз. Иә, президенттің жұмысшы жылын жариялауы бекер емес. Елде құрылыс, су, энергетика сияқты салаларда маман тапшы. Сондықтан бұл мамандықтарға грант көбірек бөлініп, шетелдің белгілі 23 университетінің филиалдары ашылып жатыр. Бірақ жоғары ғана емес, кәсіптік білім беруге де көңіл бөлуіміз керек. Тіпті қарапайым қызметкерлерге берілетін құрметті атақ бұдан былай мемлекеттік марапаттар санатына қосылмақ. Біз үшін өте маңызды, және де осы жұмысшылардың мәртебесін көтеру, ол деген бүкіл еліміздің ертең өнеркәсібіне, ауыл шаруашылығымызға барлығына үлкен әсер ететінін сенеміз. Маман даярлауда мектептердің де маңызы зор, бірақ апатты үш ауысымды білім ордаларының мәселесі әлі шешімін таппай келеді. Қазір 1300-ден астам білім ұясын күрделі жөндеу қажет. Президент жұмысты 3 жылда бітіру керек деді. Жекеменшік мектептер де назардан тыс қалмайды. Онда оқушылар білім алу үшін биыл мемлекеттен 134 миллиард теңге бөлінген. Родители должны знать о конкретной помощи государства. Ата-аналар мемлекеттің жекеменшік мектептерге нақты көмек беріп жатқанын білуге тиіс. Осыған орай әр балаға норматив бойынша бөлінген қаражат көрсетіліп тұруы қажет. Сонда азаматтарымыз әлеуметтік бағдарламаларға бөлініп жатқан қаржы туралы шынайы ақпараттан хабардар болады. Елімізде білікті дәрігерлер де қат. Денсаулық сақтау саласына тоқталған президент міндетті медициналық сақтандыруға қатысты біраз былықтың бетін ашты. Әрі салаға биыл 3 триллион 300 миллиард теңге бөлінген, бірақ соның нәтижесі шамалы деді. Цифрландыруға да миллиардтар бөлінгенмен бір-біріне байланбаған ондаған бағдарлама мен ақпараттар базасынан айтарлықтай пайда жоқ. Оның орнына бірыңғай мемлекеттік медициналық ақпарат жүйесін жасау керек деді президент. Перекосы между обязательствами всех участников системы. Медициналық сақтандыру жүйесіне қатысушылар арасында міндеттердің дұрыс бөлінбеуі бұрмаланған ақпараттың көбеюіне әкеп соқтырады. Науқастарға мемлекет кепілдік берген қызметтерді ақылы негізде алу немесе бірнеше ай бойы кезек күтуді ұсынуы жайттары аз емес. Бұған жол беруге болмайды. Жұртты әлеуметтік тұрғыдан қолдауды арта береді. Қазір бұл бағытта мемлекеттік шығыстар ұлғайтылып келеді. Тіпті бюджеттің жартысынан көбі осы салаға жұмсалады. Десе де көмек шын мұқтаждарға ғана көрсетіліп жатқан жоқ. Қасым-Жомарт Тоқаевтың айтуынша, қалтасы қампайып тұрса да, мемлекетке қол жаятындар бар. Басқаша айтсақ, әлеуметтік қолдауға мүлде мұқтаж емес, ауқатты отбасылар да мемлекеттен көмек алады. Мұндай жайттар аз емес. Осыны ескере отырып, халықты қолдау тәсілдерін жетілдіре түсу қажет. Сондықтан үкіметке алдағы жылдың басынан бастап әлеуметтік әмиян жобасын жүзеге асыруды тапсырамын. Халықтың әлеуметтік жағдайын арттыру үшін оны қаржылық сауаттылыққа үйрету де маңызды. Сол үшін жолдауда президент бұдан былай мектептерде және жоғары оқу орындарында қаржылық сауаттылық негіздері оқытылатынын айтты. Өйткені цифрлық технологиялардың дамуымен алаяқтық деректері де көбейіп барады. Сондықтан алыста отырып-ақ, әлдегімнің атынан несие рәсімдейтін пысықайлармен күресу үшін сауаттылық қажет. Және оны шешу жолы ретінде өз басым мына банктердің қосымша жауапкершілігі мәселесін керек десе қылмыстық тәртіпте енгізу қажет деп есептеймін. Өйткені жай қарапайым адам банкке барып кредит рәсімдей алмайды, алайда сыртынан телефон номері арқылы кредиттер рәсімдеп жатыр, және ол бір емес, екі емес, өте жаппай бір жағдайға ұшырап жатыр. Көлік логистика саласын дамыту да басым бағыттардың бірі. Қазір 12.000 шақырым жол салынып жатыр. Президент тағы 10.000 салуды тапсырды. Бірақ ондағы қауіпсіздікке де мән беруіміз керек. Мысалы, жыл басынан бері жол апатынан 1300-ден астам адам қаза тапты. Олардың арасында тұтас отбасылар да бар. Сондай-ақ, елімізде ешкімге тіліне, дініне, ұлтына байланысты ешқандай қысым жасалмайтынын айтқан президент, ел ішіне іріткі салғысы келетіндерге де мынаны ескертті. Бізге белгілі кейбір теріс пиғылды адамдар, оның ішінде шетелде жүргендер де бар. Мәселені ушықтыру арқылы қоғамдық пікірге ықпал еткісі келеді. Елімізге орынсыз шүйлік ет. Қазақстанның қоғамында да, билігінде де ешқандай фобия бұған дейін болған емес. Қазірде жоқ. Болашақта да болмайды. Сондықтан ақша үшін ел ішіне іріткі салуды көздейтін мұндай жымыс қарекеттерден түк шықпайтыны анық. Сөз соңда мемлекет басшысы үнемі кейін қайырылып, өткенмен өмір сүруге, бұрынғы жүйеден немесе саяси тұлғалардан кінә іздей беруге болмайтынын айтты. Осылайша 1 сағат 15 минутта ел дамуының негізгі басым бағыттарын айқындап берді. Жалпы жолдауда айтылған шаруа шаш етектен. Енді осы стратегиялық маңызды құжаттағы міндеттерді іске асыру жайын үкімет талқылап, ұлттық жоспар әзірлеуі тиіс. Досжан Маратұлы, Сұңқар Қайсин, Жанболат Қобдабай, Аршын Ахмет, президент телерадио кешен көмегімен ұлттық арна.